Базарлар бейсенбіге дейін түскі бір, ал жұма сенбі жексенбіде кешкі 16 нөл-нөлге дейін жұмыс жасайтын болады. Осы шешімге келіспеген кәсіпкерлер бүгін орталық базар аялдамасында базыналарын жеткізді. Көкпарда біздер жұмыс жасаймыз сағат деген бірге дейін берді уақытта деген. А басқа күні суыты, пятницы суыты, воскресенье 4-ке дейін берді. Как обычно, төртке дейін қалдырғанын қалаймыз. Потому что біздер сыртқа ауада, воздухта тұрамыз. Воздухта вирус жоқ, конечно. А это московский все жетіге дейін жасайды. Это нереально. Автобус 12-де тоқтайды, например, а біздер бірде шығамыз. Уже автобус біз жұмыстан шыққанда уже автобус жоқ. Беске дейін күтпейміз ғой. Неге біздер сағат бірде кетеміз, жабылып сағат 12 жарымда охранниктар шығарып жіберді бізді. Енді кісі келейін деп атқанда. Енді кісі келейін деп атқанда бізді алып шығарып жіберді. Қандай жұмыс вообще? Аренда полностью алады, налог полностью төлейміз. Өңірде коронавирус инфекциясына шалдыққандар саны 800-ден асты. Осы орайда пандемиямен күресу жолында бірқатар шаралар қайта қолға алынды. Карантиндік режим жұмсартылғанымен оның талаптарына бойұсынбаушылықтың салдары бірқатар автобустардың жұмысын уақытша тоқтатып, тіпті жұмыс жүргізу кестесін өзгертуге әкеп соқты. Бас санитар Мұхамғали Арыспаевтың қаулысымен қоғамдық көліктер қызметі таңғы 6-дан түскі 12-ге дейін, одан соң кешкі 5-тен 9-ға дейін шектелді. Ал қоғамдық көлік жүргізушілері осы орайда 11-ден кейін автобустарда тұрғындардың қатары көп екенін, халықты діттеген жеріне жетпей түсіріп тастай алмайтындарын жеткізді. Кісілерді ала алмаймыз, астана күні кісілер айқай шығарып жатыр. Қайта алмаймыз, бара алмаймыз деп. Алмасақ бізге ұрсады. Алсақ бізге, бізге 12-ге тоқтаңдар деп жатыр. Осы орайда сала мамандары қабылданған шешімге тұрғындарға түсінік таныту қажеттігін еске салды. Өйткені аурушаңдық көрсеткіші 15 маусымға дейін өсе берер болса, ұзартылған карантиндік режимі одан әрі жалғасуы бек мүмкін. Данная мера была принята исключить. Жағдай өте тұрақсыз, ауру ошақтары аудандарда да көбейіп отыр. Мәселен, Қаратөбе ауданын Саралжың елді мекенінде карантиндік режим енгізіліп, блокпост қойылды. Бүгінде науқастармен қарым-қатынаста болғандар бір-біріне инфекция жұқтыруда. Сол себепті осында шара қолдануға мәжбүр болып отырмыз. Яғни базарда шаруасы барлар сағат 12-ге дейін бітіруі тиіс. Бұл қолайсыздықтың барлығы да уақытша екенін тағы да ескерткім келеді. Жұқпалы аурулар ауруханасында бүгінде 143 адам бар. Провизорлық стационарда 18, карантиндік стационарда 130 пациент бақылауда. Жұқпалы аурулар ауруханасында ем алып жатқандардың 8-і балалар. Аурудың жеңіл түрімен 52, ауырлығы орташа түрімен 78, ауыр түрімен 7 науқас ем алуда. Өкпені жасанды желдету аппаратына 4 науқас қосылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.